Бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы елдегі кәсіпкерліктің көркеюіне жаңа дем, жаңа серпін берді. Халық игілігі үшін бұл бағдарлама аясында әлде тың мүмкіндіктер жасалуда. Осынай ауданда мемлекет жәрдемінің арқасында шағын бизнес нысандары көптеп ашылуда. Былтыр қос қолдау бағдарламасы аясында 250 миллион теңге игерілді. Биылда бірнеше инвестициялық жобалар пайдалануға берілмек. Мемлекеттік бағдарламалар кәсіп ашуға жағдай жасайды. Тек еңбек, ниет, ұмтылыс болса болғаны. Біздің кейіпкеріміз жас кәсіпкер Данияр Әлімнің пікірі осындай. Үкіметтен қолдау тапқан іскер азамат кәсіпкерлік бойынша курстарды тәмәмдап, бизнес жоспар құрған нәтижесінде 6 миллион теңге көлемінде несие алып, Заречный ауылында дүкен ашуға бел буды. Я узнал, что государство оказывает помощь. Несиелендіру жағынан мемлекет қолдау көрсетіп жатқанын білдім. Шағын бизнесімді өркендетуге төмен пайызбен несие алдым. Біздің дүкенде тұрақтандыру қорынан алынған азық-түлік тауарлары да сатылады. Өнімдердің бағасы өте арзан. Тұрақтандыру қорымен келісім шартқа отырған жас кәсіпкердің ісі өзгелерге үлгі. Тұтастай алғанда бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы Қостанай ауданында нәтижелі атқарылуда. Оған мына көрсеткіштер дәлел. Бағдарлама іске асырылғаннан бері өлкеде жалпы құны 9 миллиард теңге болатын 200-ге жуық кәсіпорын іске қосылыпты. Ал былтыр ауданда барлығы 174 бизнес жоба мемлекеттік бағдарламалар бойынша қаржылай қолдауға ие болса, олардың 23-і субсидия алып, 17 бизнес жобаға кепілдік берілді. Мұнан тыс тағы екі кәсіпкер несие грантқа ие болды. На 2020 год у нас произошли некоторые изменения. Биыл бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасына өзгеріс енді. Ол енді тағы 5 жыл жұмыс істемек. Осы жаңа ережеге сәйкес кәсібін ашуға талаптанған жандарға енді 5 миллион теңге несие беріледі. Бұрын оның көлемі бұдан 2 есе аз болатын. Қазір ауданда 4000-ға жуық шағын және орта бизнес нысаны тіркелген. Биыл олардың қатары толға түспек. 43 бизнес жоба жүзеге асырылады. Бұл жаңа жұмыс орындарын құрып, өңірде кәсіпкерліктің дамуына оң ықпал етері сөзсіз. Инара Барсақбаева, Қаблахат Сейдахмет, Руслан Жабаев, Қостанай арнасы.